Ташкент қаласында өткен әлем чемпионатында көк туды биікке көтерген Махмұт Сабырхан Шымкентке оралды. Түркіл дүние көз тіккен әлемдік додада топ жарған былғары қолғап шеберін Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Мақсұт Исахов жастар мен спортшының туған туыстары, жанкүйерлері әуежайдан күтіп алды. Еліміздің намысын қорғап жеңіске жеткен жерлесімізді қарсы алған тілшіміз Аяулы Мәсілхан қызы жалғастырсын. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының намысын қорғаған Махмұт Сабырханды ауа райының қолайсыздығына қарамастан жанкүйерлері ерекше құрметпен қарсы алды. Ел мақтанышын күтіп алу салтанатына қала әкімінің орынбасары қатысып, чемпионға құрмет көрсетті. Жеңісімен құттықтады. Қазақстанның әнұраны жалауы көтерілген кезде, сол мемлекеттің президенті келген кезде, немесе осындай Махмұт сияқты жігіттер чемпион болған кезде. Тек қана осы екі жағдай деп. Енді мынау көрдіңіздер, Махмұтты қандай осы келіп қарсы алып жатқандарыңыз үлкен рахмет. Ерін дейтін ел болмаса, елін дейтін ер қайдан шығады? Міне осындай қазір енді Махмұттың жүрегі толқып тұрған шығар. Ташкентте бір толқыды, кеше президент қабылдағанда екінші рет толқыды, үшінші рет мына өзінің халқы, ата-анасы күтіп алып жатыр. Оның бәрі бұған күш жігер береді деп ойлаймын. Жаңа Бақыдыр Мадалиш айтпақшы, Алла қолдап осы Парижде тағы да екінші рет осы Махмұт біздің еліміздің жаңа гимнін ойнатып жалауын көтереді деген сенімде болайық, соған бәріміз дұға да болайық. Рахмет. Ұлттық құрама сапында біздің де спортшылар өнер көрсеткен болатын. Және де тағы бір айта кетер жағдайы, мына ұлттық құрама командасы бокстан бұл әлем чемпионатында өте үздік өнер көрсетті. 4 алтын, 1 күміс медальді иеленді. Соның ішінде ұлттық құрама сапында Шымкент қаласының да спортшысы Махмұт Сабырханның өнер көрсеткенін біз қуанышпен айта аламын. 54 килограмм салмақ дәрежесінде айқын жеңіске жетіп, әлем чемпионы атанды. Енді барлықтарыңызға белгілі, биылғы жылы Азия ойындарының жылы, және де келесі жылы Парижде өтетін Олимпиада ойындарына лицензиялық турнирлердің жылы болып есептеледі. Енді біз бұл спортшылардан нақтырақ мынау Махмұт Сабырханнан да осы Азия ойындарында және де мынау қазақ елін қуантып Олимпиадаға лицензия алуына тілектестік білдіреміз. Халықаралық федерацияның тарапынан бірінші орын алған спортшыларға 200 мың доллардан сыйақы берілді. Және де мынау Қазақстан Республикасының бокс федерациясы 100 мың доллар сыйақы тағайындаған, және де мемлекеттің атынан 15 мың ақш доллары сыйақысы бар. Қоржынға алтын олжа салған спортшы жарыс жолында қарсыластарының барлығын артқа тастап, ақтық сында өзбекстандық спортшыны рингте екі рет нокдаунға жіберіп, айқын басымдылықпен жеңді. Еске сала кетсек, осыдан 2 жыл бұрынғы Белград төріндегі чемпионатта күміс жүлдемен оралып, көз жасына ерік берген жерлесіміз келесі жаһан біріншілігінде аянып қалмаймын деп сөз беріп еді. Уәдесінде тұрды. Аллаға шүкір, мен де әлем чемпионыке болып оралып отырмын. Өте қуаныштымын. Жарыс келетін болсақ, өте керемет өтті мен үшін. Индия боксы және Куба боксы маған сәл қиындау, өте мықты қарсыластар болды, азулы қарсыластар. Өзбек боксшысында кішкене, енді өз жерінде болсын, кішкене уайымда болды. Бар күшімізді салмасақ, бой кетіп қалуы мүмкін еді. Аллаға шүкір, 3 раундта аяғына шейін жеткізіп, аянбай Аллаға шүкір әлем чемпионы атандым. Бұл жеңісімді бүкіл қазақ еліне мен үшін дұға да болып отыр, жанкүйер болып отыр. Барлық қазақ еліне арнаймын бұл жеңісімді. Әрі қарай осымен Азия бар, Азия ойындары бар, Олимпиада ойындары бар. Алла қаласа, сол жерде тағы да дәлелдейміз, босамаймыз. Ең азулы деген былғары қолғап шеберлері қатысқан биылғы әлем чемпионаты аса тартысты өтті. Махмұт жаһандық доданың айқас алаңында өзінің талантын әлемге паш етті. Ташкенттегі жекпе-жектің ақтық кезеңінде жерлесіміз өзбекстандық боксшы Ойбек Жураевқа жеңіске жетуге еш мүмкіндік бермей қарсыласын тізе бүктірді. Бұл жеңісте чемпионның жеке бапкері Ілияс Оралбековтің де қажырлы еңбегі бар. Біздің дайындық өте керемет өтті деп ойлаймын. Сборда жаңағыдай шетелден жаңағыдай жаттықтырушылар алдырып, балдардың ОФПО сборында жақсы көмектесті. Мырзағайымыз да өте жақсы сбор өткізді деп ойлаймын. Соның арқасында осындай үлкен жетістікке жетіп отырмыз, Аллаға шүкір. Махмұттың чемпион болатынына өзім 100% сенімді бардым бұл кездесуде. Алдыңғы әлем чемпионатында, Белградта өткен әлем чемпионатында кішкене бір жетпей қалған болған. Сол кезде, осы кезде күтіп алған кезде уәде бергенбіз. Алла қаласа, келесі әлем чемпионатында чемпион боламыз деп. Мұны Алланың қалауымен
жеңіске жетіп, әлем чемпионы деген атаққа ие болып отырмыз. Елорда кубогы өтеді жақында, осы айдың аяғында. Соған біз негізі қатысуымыз керек, бірақ кеше өздеріңіз көрген болсаңыздар, жағы бойдың екінші бойда екі қабағын жарып алды. Екі қабағын жарып алды, сол екі қабағында мына жағында, мына жағында клейлетіп, жарақатпен шықтық бұл айтқан кезде. Сол енді толық жазылмастан бұл жарысқа біз қатыса алмауымыз мүмкін. Алдымызда Азия ойындары бар. Бас бапкермен ақылдасып, сол Азия ойындарына қатысуға әрекет жасаймыз, Алла бұйырса. Спортшының бақыты өз жеңісімен еліміздің қыран бейнелі көктуын желбірету, әнұранын асқақтатып әлемде шырқау. Махмұт Сабырхан осы ғаламат сәтімен Ташкентте аяқталған жаһан біріншілігінде мемлекеттік әнұранымызды шырқатып, көк туымызды аспанға желбіретті. Талай белестері бар рухы мықты жігіттерімізге тек сәттілік тілейміз. Аяулы Мәсілхан қызы Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.